Медицина ұрпақтарды сабақтастырған мамандық. Павлодарды дәрілікті отбасының ортақ кәсіп еткен отбасы тұрады. Бүгінде облыс орталығындағы ауруханада қызмет етіп жүрген Ғабдулғазиз әулеті мүшелерінің денсаулық сақтау саласындағы ортақ еңбек өтілі 230 жылға жуықтайды. Адам дертіне дауа табуды парыз санайтын ақхалаттылар ұзақ жыл бойы мыңдаған павлодарлықтың түрлі сырқатын арылуына өлшеусіз үлес қосып келеді. Толығырақ тілшіміз Ақмаржан Қайсарқызы жалғастырсын. Дем алма. Дәмет Ғабдулғазизова саналы ғұмырын күрмеу қиын медицина саласын арнаған жоғары санатты рентгенолог дәрігер. Еңбегін еліне арнаған оның бұл қызметте тапжылмай жүргеніне 20 жылға жуықтапты. Осы уақыт аралығында рентгенология саласындағы асқан біліктілігі мен қызметіндегі алғырлығының арқасында Кереку жұртшылығының құрметіне бөленіп үлгерген. Мыңдаған науқастың өміріне араша түскен медицина майталманы науқастарға сапалы қызмет етуді басты міндеті деп санайды. Кеше кездесіп қалдым, келді, медосмотрға 25 жыл сенің арқаңды өмір сүріп жатырмын деп айтады. Ол өте сондай, саған сондай бір мерей, ол әлгі бір мысалы, мемлекеттік сый алған мен пара-пар. Сондықтан да мен ойлаймын, мен енді жай жүрген жоқпын, қанша адамдарға көмегім тиіп жүр. Дәмет Ғабдулғазизованың отағасы Мұхаммед Қайыр Ғабдулғазизов та көзі тірісінде білікті дәрігер, денсаулық сақтау саласының саңлағы болған. Қос дәрігердің медицинаға деген махаббаты перзенттеріне де дарыған болса керек, ата салған сара жолды жалғап, ұлдары қуатты медицина университетін тәмамдап, бүгінде травматолог ортопед болып қызмет етуде. Балалық шағымды еске алсам, көз алдыма бірден медицина қызметкерлері, ақ халат, аурухана қабырғалары елестейді. Өйткені бала күнім ата-анамның жанында осы саланың басығасында жүрген жандарды көрумен өтті. Мектепте заңгер болсам бекен деген ой болатын, бірақ медицинаға деген махаббатым басым болып, травматолог дәрігер болуды ұйғардым. Дәрігерлікті жанына серік еткен қуаттың өмірлік жары сәуледей тағдырын медицинамен ұштастырған жан. Қос дәрігер отбасылық дәстүрден айнымай, университет қабырғасында табысып шаңырақ құрған. Бүгінде екі бүлдіршінді тәрбиелеп отырған ерлі-зайыптылар бір ауруханада қызмет етуде. Дәрігерлер әулетінің келіні офтальмология бөлімінде еңбек етеді. Түрлі көз ауруын емдеп, науқастардың көру қабілетін арттырып жүргеніне биыл міне 8 жылдан асқан екен. Выбрала для себя офтальмологию. Офтальмолог дәрігер боламын деген шешімді 3-ші курс оқып жүргенімде қабылдадым. Бұл сала мені бірден қызықтырды. Жалпы хирургия бөлімі жаныма жақын, ал көз микрохирургиясы қызығушылығымды тіптен арттыра түсті. Кейін интернатураны тәмамдаған соң офтальмология бойынша резидентураны да ойдағыдай оқып шықтым. Дертіне шипаз деген жандарға көмектесуді өмірлік ұстанымын айналдырған бұл отбасыда тағы бір болашақ дәрігер өсіп келеді. Талай жанның өміріне араша түсіп, анттарына адалдық таныта білген Ғабдулғазизовтердің немерелері де ата жүйесінің ізін жалғап бүгінде медицина университетінде білім алуда. Ақмаржан Қайсарқызы, Вадим Зиневич, КТК, Павлодардан.